біздің басты ақпараттық арнасында жаңалықтар, студияда Жансая Қожахмет, қайырлы таң. Бүгін Қазақстан халқы 1 мамыр ынтымақ пен бірлік күнін тойлап жатыр. Татулық пен келісім қағидасын ұстанған ел үшін бұл мейрамның орны ерекше. Мемлекеттегі бейбітшілік пен тұрақтылықтың символына айналған мереке 1995 жылдан бері тойланады. Қазақстан шаңырағының астында бүгінде 150-ден астам этнос өкілі тату-тәтті өмір сүреді. Мерекеге орай республикамыздың барлық өңірінде түрлі іс-шаралар ұйымдастырылады. Елордадағы Қазақ елі монумент алаңында мерекелік концерт, театрланған көріністер мен ойындардан жарыс өтеді. Достық мерекесін бүкіл халық болып тойлауға қалалық алаңда да түрлі шаралар өткізу жоспарланған. Жамбыл облысында 60 отбасы баспаналы болды. Қаратау қаласындағы тоқырау жылдары қаңырап бос қалған көп қабатты үйлер жөндеуден өткізіліп, пәтер кезегіндегі тұрғындарға берілді. Бірінші кезекте көп балалы аналар, әлеуметтік аз қамтылған отбасылар мен мүмкіндігі шектеулі жандар қамтылды. Қаратаулықтардың қуанышында шек жоқ. Әсіресе көп балалы аналар қобалжып жүр. Пәтер беріледі дегенді естіп, кілт тапсыру рәсіміне 2-3 сағат бұрын келіп алған. Шаттықтан шалқығандардың бірі Эльмира Ақжанова. Көп балалана ұзақ жылдан бері тар пәтерді жалдап, туған туыстарының үйлерін жағалап күнелтіп келген. Сюрприз деп айтайын. Керемет қуаныштым, мен сөзбен жеткізе алмай тұрмын, мен қалай айтсам. Тоқтырым. Төрт бөлме деген енді бізге керемет, әр баламыздың бөлмесі болады, қонақ бөлмеміз болады, қуаныштымын, Аллаға шүкір, рахметімді айтам. Эльмира сияқты 17 ана баспаналы болды. Сонымен қатар 15 толық емес, асыраушысы жоқ отбасылар мен бюджеттік мекемелердің 20 қызметкері де қоныс тойын тойлады. Арендалық тұрғын үйлер қол жетімді баспана жобасы аясында беріліп отыр. Жалпы шағын шаһарда өткен жылдан бері 27 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілген. 11 көп қабатты үй бар. Әлі жөндеуге жататын. Биылғы жылы осы жөндеуге жататын көп қабатты тұрғын үйлердің ішінде 2 көп қабатты тұрғын үйге жобалық сметалық құжаттар жасалынып, арендалық тұрғын үй ретінде беру үшін қазір бюджеттік заявка берілді. Биылғы жылы сонымен қатар бір көп қабатты үйге жобалық сметалық құжаттар дайындалып жатыр. Биыл Қаратау қаласы бойынша тіркелген 143 пәтерге мұқтаж көп балалы отбасы толықтай баспанамен қамтылады. Ол үшін қалада 2 жатақхана қайта жөндеуден өткізіліп, қазан айында пайдалануға берілмек. Ал жалпы шаһарда 1500-ге жуық адам үй кезегінде тұр. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Жамбыл облысы, Хабар 24. Алматыда тұрмысы төмен 1000-ға жуық отбасы атаулы әлеуметтік көмектің жаңа форматы бойынша алғашқы жәрдемақыға ие болды. Әлеуметтік әл-ауқат басқармасы жетекшілерінің айтуынша, 1 сәуірден бастап осы күнге дейін 4000-ға жуық адам өтініш тапсырған. Соның ішінде 3000-ға жуығы бағдарламаның талаптарына сай келіп отыр. Толығырақ тілші материалында. 37 жастағы Әсия Қазиева 10 баланың анасы. Байлығым балаларым дейді. Кенжесі 1 жастан енді асқандықтан әзірге үйде отыр. Балашағаның ас-суына отағасы жауапты. Дегенмен оның табысы кең молынан жетпейді. Сондықтан үнемдеп жұмсауға тура келеді дейді. Қыстан бері коммуналдық төлемге біраз қарыз болып қалдық. Осындай бағдарламаның қабылданғанына қуаныштымыз. Бұл біз секілді отбасыларға көмек болғалы тұр. Бүгінгі күн Алматы қаласы бойынша 923 отбасыға атаулы әлеуметтік көмек төленген. Төленген соманың мөлшері 89 миллион теңгенің шамасында. Бірінші траншты біздер бөлген кездерде бір отбасыға 97 мыңға келіп отыр. Енді ол әрбір отбасы бөлек, бір кезде бір баласы бар, біреуінде 7 баласы бар. Бала саны көп кездерде бұл сома өте көп болады. Енді 4 баласы болатын болса, қазіргі таңда 80 мың теңге өздеріне ата-аналарына төлетін болатын болса, 100 мыңға жуық қаражат алатын болады. Атаулы әлеуметтік көмек алу үшін ең алдымен бағдарламаның талаптарына сай келу керек. Біздің кейіпкеріміз Әсия Қазиева енді әр баласына 21172 теңгеден жәрдемақы алатын болды. Отбасылық кеңес бұл ақшаның қайда жұмсалатынын да шешіп қойған екен. Жақында қалалық бақытты отбасы бағдарламасы бойынша Наурызбай ауданынан пәтер алдық. Қуанышымызда шек жоқ. Енді осы қаражатқа баспанамызды жөндеп алсақ деген жоспарымыз бар. Атаулы әлеуметтік көмек аз қамтылған көп балалы және табысы төмен отбасына берілетін ақшалай төлем. Өтініштер әлі де қабылданып жатыр. Құжаттарды қарастыруды тездету үшін әлеуметтік әл-ауқат басқармасының
аудандық бөлімшелері таңғы 8:30, кешкі 8-ге дейін жұмыс істеуде. Улан Нарынбек, Индира Оразалинова, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматыдан. Өткен жылы Түркістан облысында 173 мың азаматқа 2,8 миллиард теңге көлемінде атаулы әлеуметтік көмек берілген. Оның ішінде 2580 адам өз ісін ашып, кәсіпкер ретінде тіркелді. Сондай-ақ 54 мың азамат нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасына қатысқан. Ал Созақ ауданында 2018 жылы 468 отбасы атаулы әлеуметтік көмектің игілігін көрді. Оларға 129 миллион теңге көлемінде қолдау көрсетіліпті. Ал биылғы жылдың сәуір айына дейін ауданда 977 отбасы атаулы әлеуметтік көмек алу үшін өтініш білдірген. Олардың 777-сіне көмек тағайындалып, 797 миллион теңге қаржылай қолдау көрсетілді. Бір реттік көмек алып, өз ісін ашқандардың бірі Ержан Оразханов. Жас жігіт отбасының жалғыз асыраушысы. Анасы мен іні қарындастарына қамқор. Аз қамтылған отбасынан шыққандықтан бағдарламаға қатысып өтініш білдірген. Нәтижесінде 360 мың теңге көлемінде көмек алып, оған тігін машинасын сатып алыпты. Енді 5 адамды жұмыс қамтып, айлық төлеп отыр. Түрлі киімдер тігіп, тапсырыс қабылдайды. Болашақта ісін кеңейтуді де жоспарлап отыр. Сол көмектің арқасында қазір жұмыс жасаудамыз. Мұнда қазір жұмысшылар жұмыс жасап отыр. Қазір тапсырыстарымыз көп. Құдайға шүкір. Сол енді осы көмекті қолдаған сол атаулының басшылықтарына және елбасымызға, жалпы басшылықтарға рахметімізді айтамыз. Украинаның орталық сайлау комиссиясы дауыс беру қорытындысын ресми түрде мәлімдеді. Нәтижеге сай Владимир Зеленский Украина халқы таңдаған президент атанды. Екінші кезеңде шоумен дауыс берушілердің 73,122% қолдауына ие болған. Ал оның қарсыласы елдің қазіргі басшысы Петр Порошенкоға 24,45% тұрғын дауыс берген. Айта кетейік, Украина президентін сайлаудың екінші туры 21 сәуір күні өткен болатын. Дауыс беруге ел халқының 61,13% Индонезия президенті Джоко Видодо мемлекет астанасын адам көп шоғырланған Ява аралындағы Джакартадан өзге қалаға ауыстыру шешімін қабылдады. Бас себеп экология және климат. Өйткені бас қала мен оның өзендері қатты ластанған. Одан бөлек табиғаттың тосын мінезінен өңір су астында жиі қалады. Сондай-ақ Джакарта елдің ең үлкен қалаларының бірі. Онда 9,5 миллион адам тұрады. Ал ел астанасында үкімет пен мемлекеттік кәсіпорындар көптеп шоғырланатын аумақ болу керек. Әзірге Индонезияның бас қаласы қай шаһарға ауысатыны белгісіз, дегенмен оған 10 жылға жуық уақыт кетуі мүмкін. Мысал ретінде Бразилия, Малайзия, Қазақстан елдері аталып өтілді. Қазақстан Еуроодақтың Орталық Азиядағы негізгі серіктестерінің бірі. Аймаққа бағытталған инвестицияның 70% біздің елімізге тиесілі. Сауда айналымында жыл санап артып келеді. Экономикалық әріптестіктің пайдасы жөнінде тілшіміз Ғазиза Мұхамеджанова әңгімелейді. Елімізде жасалған мына электровоз әлемдегі ең қуатты техника саналады. Сағатына 120 шақырымды оңай еңсереді. Сондықтан болар Әзербайжан тарапынан сұранысқа ие. Әзірге көршілес елдің теміржол депосын 40 локомотив толықтырады. Бастысы ашылғанына 10 жылға жуықтаған кәсіпорынның өнімдері экспортқа шығарыла бастады. Біз локомотивтерге арналған ауыр трансформаторлар шығара бастадық. Тапсырыс берушілердің сұрауымен жергілікті өнімнің үлесін арттырдық. Отандық жабдықтарды 25-50%-ге дейін көбейтеміз. Қазір 6 қазақстандық компания металл жеткізеді. Жоғары талаптарға сай болу үшін еңбек етеміз. Өйткені өнімдеріміздің сапасы біз үшін маңызды. Еліміз қазір Еуроодақпен сауда-экономикалық байланысты нығайтып, экспортты артыруды көздейді. Зауыт осы бағытта ел экономикасына сүбелі үлес қосып келеді. Бүгінде Қазақстан Қытай мен Еуропа арасындағы көлік дәлізі екенін ескерсек, теміржол саласының әлеуеті зор. Біздің кәсіпорын алдына үлкен міндет қойып отыр. Ол теміржол табаны 1520 мм болатын елдерге электровоз жеткізу. Бұл Ресей, Украина, Латвия, Балтық жағалауы елдері. Қазақстанның қолдауымен ол мемлекеттермен байланыс орнаттық. Мүмкіндігіміз ауқымды. Еуропаның Орталық Азияға құятын инвестициялар үлесінің 70% Қазақстанға тиесілі. Елімізде қазір 24 ірі инвестициялық жоба іске асырылып жатыр. Ал Еуроодақ елдерімен тауар айналымы 34 миллиард доллардан асады.
Европейский союз. Еуроодақ саяси сауда экономикалық қатынаста маңызды серіктес. Себебі біздің елге тартылатын инвестициялардың жартысы осы ұйымға тиесілі. Тауар айналымдағы үлес кейде тіпті 50%-ден асып жығылады. Бұл сапалы инвестиция. Инвестициялардың игілігін бұл күнде алпауыт компаниялармен қатар шағын кәсіпорындар да көріп отыр. Жанна Өскенбаева кәсіпкерлік жолын бұдан 20 жыл бұрын Елордада дүңгіршек ашып бастаған. Өзісін дөңгелету үшін Еуразиялық қайта құру және даму банкінен несие алады. Сөйтіп бизнесі өркендеп, қазір кашемир өнімдері өндірісін қолға алған. Я стала задумываться еще. Мен өнім сапасын артыру арқылы Еуропа нарығына шығуды көздедім. Бұл мақсатты жүзеге асыруға маған Еуразиялық қайта құру және даму банкі көмектесті. Ойланбастан олардың сайтына кіріп, өтініш жаздым. Себебі 20 жыл бұрын өз ісімді бастауға солардың несиесі көмек болған еді. Банк мамандары бизнес жоспар жасаумен қатар қажетті серіктестермен Еуропа нарығына шығуға жол ашқан. Кәсіпкер өз өнімдерін Миландағы сән апталығында көрсеткеннен кейін еуропалық брендтермен бірлесіп жұмыс істеуге ұсыныстар түскен. У нас несколько задач. Біздің бірнеше міндетіміз бар. Біріншіден, елдің дамуына көмектесу. Екіншіден, біздің Қазақстанға құйылатын кезгілген инвестициялар коммерциялық болуы тиіс. Еуропадағы қайта құру және даму банкі Қазақстанға шамамен 9 миллиард доллар инвестициялаған. Және біздің портфеліміз 8-де 3 миллиард долларды құрауы, елімізге инвестиция құйу табысты дегенді білдіреді. Бұл күнде сыртқы нарықты бағындыра бастаған Қазақстанның әлеуеті жоғары. Табысты серіктестіктің басты факторлары – саяси тұрақтылық, қолайлы инвестициялық ахуал. Ғазиза Мұхамеджанова, Асхат Қарақойшеев, Хабар 24. Ресей елі Қазақстандағы сайлау барысын аса қызығушылықпен бақылауда дейді. Біздің телеарнамызға сұхбат берген мемлекеттік дума депутаты Вячеслав Никонов. Оның айтуынша, мемлекет биліктің сабақтастығын әлемге паш етіп, елдегі демократиялық институттардың нәтижелі жұмысын көрсетіп отыр. Уже много кандидатов, больше, чем на всех предыдущих выборах. Президенттікке үміткерлердің саны алдыңғы сайлауларға қарағанда көп. Әрине, олар өз қолдаушыларын жинау керек. Егер бұл мақсатқа қол жеткізе алса, саяси науқанға қатысушылардың саны да артады деген сөз. Сайлаушылар парламенттік партия және оппозиция өкілдерінен таңдау жасай алады. Бұл демократиялық институттың жұмыс істеп жатқанын көрсетеді. Ертіс өңірінде халықты әлеуметтік қолдау бағытында атқарылып жатқан жұмыстармен парламент мәжілісінің депутаттары танысты. Халық қалаулылары облыс орталығына келіп, кардиохирургиялық орталықтың ұжымымен кездесті. Онда денсаулық сақтау, білім беру және әлеуметтік қолдау салаларында атқарылған шаралар сөз болды. Бүгінде елімізде тұрғын үй кезегінде тұрған көп балалы аналарға қолдау көрсету бойынша тиісті шаралар қолға алынған. Депутаттар экономиканың әлеуметтік маңызды салаларының 3 жылдық бюджеті қабылданғанын жеткізіп, 3 түрлі теңгеден астам қаржы бөлетінін айтты. Это идет отдельно очередь для многодетных. Көп балалы отбасылар үшін бөлек кезек болады. Олар бүгінде жалдамалы тұрғын үйді паналаса да кезегі жоғалмайды. Себебі бұл олардың заңды құқықтары. Әлеуметтік қолдау аясында кезекте тұру, пәтер беру үрдісі қатаң бақыланады. Түркістан магистральды каналын толығымен ағын сумен қамтамасыз ету мақсатында Сырдария өзенінен секундына 20 текше метр су өткізуге қабілетті 3 көтерме сорғы қойылады. Бұл үшін ұзындығы 53 шақырым болатын канал қазылады. Оның 20 шақырымы арық, 17 шақырымы құбыр, 15 шақырымы бетондалады. Нәтижесінде қосымша 80 миллион текше метр ағын су жеткізіледі. Бұл туралы Түркістанда өткен парламент мәжілісі аграрлық мәселелер комитетінің көшпелі отырысында айтылды. Сондай-ақ жиында сыйымды 16 миллион текше метр болатын Кеңсай Қосқорған 2 су қоймасын салу ұсынылды. Сонымен қатар мамандар Кентау қаласының аймағында ұзындығы 54 шақырым болатын Түркістан магистральды каналын бетонмен қаптау арқылы 60 миллион текше метр фильтрленген ағын суды үнемдеуге болатынын сөз етті. Нәтижесінде жылына қосымша 3 миллиард 755 миллион теңгенің ауыл шаруашылығы өнімі өндіріліп, 1500 жаңа жұмыс орны ашылмақ. Түркістан облысы бойынша 95,5 мың гектар жалпы көзделуде. Еуропа даму банкі бойынша 25,7 мың гектар. Ал жергілікті атқарушы органдардың қаржысы есебінен 9,2 мың гектар. Бизнес арқылы біз 49 мың гектар жерді іске қосуды жоспарлап отырмыз.
Сыбайлас жемқорлықты ауыздықтау үшін әуелі көлік жүргізушілерінің құқықтық білімі жоғары болуы қажет. Сонымен қоса жол ережесін жақсы білуі керек, дейді Шымкент адалдық алаңы жобалық кеңсесінің белсенділері. Олар осы мақсатта Шымкентте адалдық жолында атты жол-патрульдік полиция қызметкерлерімен бірлескен рейд өткізді. Шарада көлік тізгіндеген жүргізушілерге арнайы мониторинг тобының мүшелері түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Бұл жоба қала тұрғындары арасында сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыруға ықпал етеді. Рейд барысында қаладағы жол қозғалыс ережелері бойынша бұзушылықтар анықталып, сол жерде әкімшілік хаттамалар толтырылды. Шаһарда бұл шара 3 мамырға дейін жалғасын табады. Халыққа түсіріп жеткізіп айту, пара ақша беруге болмайды. Егер сіздер жол ережесін бұзсаңыз, ақша бермеңіз, оны жол ережесін бұзғаннан кейін өзіңіздің айыппұлыңызды төлеу керек деп соны түсіндіру жұмыстар өткізіп жатырмыз. Алматы облысының ветеринарлары ауланған ит пен мысықтардың суретін әлеуметтік желіге сала бастады. Сол арқылы төрт аяқтыларды екпемен өлтірмей, иелеріне қайтарып жатыр. Жыл басынан бері мамандар 90 шақты үй жануарының иесін тапқан. Оларға итті қараусыз жібермеу үшін аулада ұстау ережелері түсіндірілді. Қазіргі таңда ветеринарлық станциялардың барлығында арнайы орталықтар жұмыс істейді. Онда келінген ит пен мысық 3 бойы 2 тамақтандырылып, күтім көрсетіледі. Жалпы өткен жылы сала қызметкерлері 37 мыңнан астам үй жануарын ұстаған. Биылғы 4 айда бұл көрсеткіш 17 мыңнан асып отыр. Жыл бойынан 382 ит, 30 мысық ауланды. Оның мысалы ішінен 30 итті жаңағындай иелері, арасында иелері бар, жаңағындай өздері өтінішімен асырайым деген кісілер табылып, жаңағындай өздерінің қарауын алып кеткен болатын. Семейде жайлы саябақ пайда болады. Осыдан бірнеше жыл бұрын уәде етілген орталық саябақты қалпына келтіру жұмыстары биыл басталады. Жобалаушылардың айтуынша, саябақта заманауи жарық құрылғылары, еуропалық стильдегі сәулетті мүсіндер орнатылады. Көгалдандыруға да ерекше мән беріледі. Ескі ағаштардың орнына жас көшеттер егіледі. Нысанды жөндеуге облыстық бюджеттен 1 миллиард теңге бөлінбек. Айта кетерлігі, орталық саябақ бұдан 100 жыл бұрын құрылыпты. В этом реконструкции парка предусмотрен все. Тұрғындардың жайлы демалыс үшін барлық жағдай жасалатын болады. Бұл саябақ еңбектеген баладан еңкейген қариялардың да сүйікті орнына айналады деген ойдамыз. Демалыс мереке күндері осы жерде түрлі концерттік бағдарламалар өткізілетін болады. Петропавл қаласының тұрғыны раритеттік револьвер тауып алды. Ол жақында ғана сатып алған жер аумағында жұмыс істеп жүріп, қапқа тап болған. Оның ішінен 2 қосауыз мылтық пен тапанша шықты. Бойжеткен қыз қару-жарақтарды бірден полицейлерге апарып берген. Сараптама қорытындысы бойынша оның бірі 30-шы жылдары шығарылған өте сирек кездесетін наган револьвер екенін анықтады. Енді қала тұрғынына қаруларды тапсырғаны үшін 130 мың теңге беріледі. Өңірде осы бойынша арнайы акция жүріп жатыр. Егер адам өз аумағында және басқа жерде бір қару жарақ тауып алса, ол 102-ге звондап бізге хабарласу керек, біз оны акция бойынша сатып аламыз. Егер бермесе, ол өзінде сақтауға ол заңсыз болып таналады, и оған әкімшілік акция бүткесін, әкімшілік хаттама жазылып, ол заңсыз болып таналады, оған айыппұл салынады. Жас Еуропа халықаралық ән байқауында алматылық Темірлан Өсімқол жүлделі 1-ші орынды иеленді. 12 жастағы жерлесіміз халық әні Дайди Дауды орындап, қазылар алқасын таңдай қақтырды. Дәстүрлі конкурс биыл 12-ші рет Киев қаласында ұйымдастырылды. Оған әлемнің 9 елінен 80-ге жуық өнерпаз қатысқан. Жас Еуропа халықаралық ән байқауы биыл авторлық, ұлттық, әлемдік хит, халық әні және академиялық вокал деп аталған 5 аталым бойынша өтті. Қазақстандық Темірлан Өсімқол халық әні аталымы бойынша үздік шықты. Қобалжу болды шығардың алдында, бірақ одан кейін енді бәрі өтті. Әнімді жақсы айттым, көңіл күйім өте керемет. Бұндай конкурстарға шыққан, бірақ шетелге бірінші рет шығып тұрмын.
Мен бүгін дайдидау деген қалғанын айттым. Былтыр келген болатынбыз осында. Онда да біздің балалар өте жақсы тамаша ән айтып, орын алып қайтқан болады. Енді биыл да мінекей Құдайға шүкір, балаларымыз өте тамаша әндерін өздерінің айтып. Оның үстіне біз биыл кәдімгідей жақсылық дайындасып келді. Биыл өте былтырғы балалардан да кішкене жоғарылау балаларды алып келдік, шынын айту керек. Бұл балаларымыздың өзі бұл қалқалар басқа да конструктордан орын алған балалар. Сондықтан да қазір осы жерде де біздің әрине көңілімізден шығып отыр. Жақсы өлеңдерін, өздерінің өлеңдерін өз тілінде бір-бірден өлеңдерін, екінші олар екі қызымыз украин тілінде айтты дағы, баламыз итальян тілінде айтты. Әзірге айтарымыз осы, арнамыздан алыстамаңыздар.